Ал оңтүстік Қазақстан облысында 3 жасар қыз бала суға тұншығып қайтыс болды. Қайғылы жағдай Сарыағаш ауданына қарасты Береке ауылында болған. Бүлдіршін ойнап жүріп, есік алдындағы шошым арығына абайсызда аяғы тайып құлап кеткен. Суда жатқан баланың денесін туыстар тауып алыпты. Жалпы бұл өңірде болған бірінші оқиға емес. Жыл басынан бері облыс аумағында 11 адам суға кетіп ажал құшқан. Ал жақын күндері дәл сол ауданда 11 жасар оқушы қыз сабақтан келе жатып, арық үстіндегі құбырмен өтпек болып суға құлап кеткен. Үшінші сынып оқушысының денесін құтқарушылар екі күн дегенде әзер тапты. Если бы был мост, наверное, ребенок по мосту бы пошел. Егер сол маңда көпір болғанда, қыз бала өткелмен өткен болар еді. Сондықтан біз тиісті аудан әкімшілігіне дәл осындай арық атыздардағы, осындай талапқа жауап бермейтін өткелдерді саралап шығып, адам өміріне қауіп төндіретін жерлерді жауып тастау жөнінде ұсыныс жібердік.